Еліміз тәуелсіздік алғалы аномастикалық атауларды реттеу жүйелі жүзеге асырылып келеді. Осы орайда облыс орталығында тағы бір оңдық адам жасалды. Тараз қаласындағы Мирзаян көшесінің атауы ауыстырылған еді. Сөйтіп ол көше белгілі мемлекет және қоғам қайраткері Сейілхан Аққозиевтің есімі берілді. Бұл жолы 77 News-тың түсіру тобы Сейілхан Аққозиевтің атынан шілеген осы бір көшенің тарихын зерттеп көрген еді. Мирзаян Тараз орталығындағы үлкен көшелердің бірі енді Сейілхан Аққозиевтің есімімен аталады. Сол себепті де көше бойына қоғам қайраткерінің құрметіне ескерткіш тақта қойылған. Ал біз осы тұста жамбылдықтардың пікірін білмек болып микрофон ұсындық. А оны білмеппін, сол Сейілхан Аққозиев екен. Білмеппін. Сейілхан Аққозиев. А, Аққозиев, аха. Кім ол кісі, білесің бе? Білмеймін. Сейілхан Аққозиев осы Мойынқұм ауданында Жаңаталап ауылының тумасы болған қоғам қайраткері. Міне қала тұрғындардың жауабы осы, бірі білсе, бірі білмейтін болып шықты. Ендеше біле жүріңіз. Сейілхан Аққозиев 1929 жылы Мойынқұм ауданы Жаңаталап ауылында дүниеге келген. Қазақ ауыл шаруашылығы институтын инженер-механик мамандығы бойынша бітірген. Институт тәмамдаған соң Қарағанды облысына тың игеруге жіберіліпті. 1964-70 жылдар аралығында Тұрар Рысқұлов ауданында партия комитетінің хатшысы болыпты. Ал 1986 жылы Жамбыл жол құрылысы акционерлік қоғамының вице-президенті болған. Осы орайда Аққозиев туралы толық білу үшін облыстық мұрағатқа ат басын бұрған едік. Жамбыл облысы мемлекеттік архивінде жалпы партия құжаттарының қатарында көптеген жеке істер сақталған. Оның ішінде Сейілхан Аққозиевтің жеке ісі бар. Сонымен қатар 1978 жылғы Орал облыстық партия комитетінің хатшысы жолдаған, яғни біздің облыстың сол тұстағы бірінші басшысы Хасан Шаяхметұлы Бектұрғанов пен облыстық атқару комитетінің төрағасы Сейілхан Аққозиевқа алғыс хатын жолдаған. Сонымен Сейілхан Аққозиев 3 мәрте еңбек қызыл ту, құрмет белгісі ордендермен, сондай ақ 8 рет өзге де медальдермен марапатталған. Сейілхан Аққозиев өз заманда халықтың әлеуетін арттыруға, мемлекеттің экономикасын дамытуға аянбай тер төгіп үлгі боларлық із қалдырды. Келбет Шәмші, Әділбек Самаликов, 77 News.